Қостанайда республикалық ақындар айтысы басталды. Тобылым торғайым, жүректен толғайын атты жыр додасы Шақшақ Жәнібектің 325 жылдығы, Ақсұлу Орыспайқызының 145 жылдығы және Қайнеке Жармағанбетовтің 100 жылдығына арналған. Сондықтан ақындар өлеңінің өзегі де елдік бірлік тақырыбында болмақ. Екі күнге созылатын айтысқа 7 жұп қатысады. Олардың бәрі де талай рет аламанға түсіп шыңдалған өнерпаздар. Мұндай республикалық деңгейдегі жыр сайысы Қостанайда соңғы 10 жылда өтпеген. Бас бәйгеге жергілікті зауытта құрастырылған автокөлік тігілді. Қазір тәуелсіз ел болғанымызға 25 жыл болды. Әлі қол бойдағы отырған талай кеселдері бар ғой. Солар түгендеп айтуда да жақсы ниетпен қайтсып, жақсы ел боламыз, ұлтқа бұйысамыз, мәңгілік елдердің қатарына қосыламыз деген ниетпен айтылатын жақсы сөз бұл. Жақсыға бала түсініп қараса, мынау айтыстың халықтың рухын көтеретін қабілетін басқа өнер қайталай алмайды.